Армыстар эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі сіздермен бірге Айман Сағатай бүгінгі жаңалықтар топтамасынан көретіндеріңіз. Қарағандыны бір жарым жыл басқарған Бауыржан Әбдішевке қатысты екі бірдей қылмыстық іс қозғалды. Облысымыздағы Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаттарын сайлау науқанына бірнеше күн қалды. Сергей Қожамқұлов атындағы Жезқазған қазақ музыкалы драма театры гастрольдік сапармен Қарағанды қаласына келді. Осыдан бір жыл бұрын бірінші Қарағанды телеарнасының жаңалықтар қызметі Теміртау қаласының жанындағы карьер станциясында орналасқан шаруа қожалығына түскен қарақшылар жайлы бейне материал көрсеткен болатын. Сонда бір емес бес адамды соққыға жыққандар әлі күнге дейін жазасын тартпай отырған көрінеді. Ал арызданушылардың қорғаушысы да сот үрдісінің көпке созылып кеткендігін жасырмады. Еске сала кетейік, былтыр 42-нің 22-сіне қараған түні 8 қарақшы шаруа қожалығына түсіп, 5 қызметкерді қолға түскен темірмен таяқ астына алған. Осы ұрыстың ішінде соққының көбі Константин Барбинге тиген. Зейне шағында мынандай соққы көріп, Алтай дәрігердің қызметіне жүгінген арызданушы денсаулығы әлі күнге дейін қалпына келмегенін айтып ашынуда. Міне, бір жыл уақыт өтті. Әлі күнге дейін жаза бекітілген жоқ. Қартайған шағымда біреудің соққысына түсемін деп кім ойлаған? Сегізі жан жақтан жабылып ұрғанда екі қолым сынып, миым шайқалды. Бүгінде қажетті жұмыс істей алмаймын. Екі қолдың күші жоқ, қақсайды. Бекерден бекерге кінәсіз адамды ұрып соққандардың жазалауын қалаймын. Сот бұл жағында әділ болады деп сенемін. Зардап шеккендердің айтуына қарағанда Әлішер Қалымбековтің ісі көрінеді бұл. Қазіргі кезде күдікті тергеу үстінде, бірақ не себептен мынандай қылмысқа барғандығы жайлы анықталмаған. Қорғаушының айтуынша, күдікті өз жасаған қылмысын мойындамай отыр. Бір ай болды. Сот меніңше ұзаққа созылып кеткен секілді. Тергеу амалдары жүргенімен темір тордағы азамат өз қылмысын жоққа шығарып отыр. Сондықтан күтуден өзге амалымыз жоқ. Денеде түскен жара бір жылда жазылғанымен жүрекке түскен дақ қалса да, Александр Балыкин балалықпен жасаған іс деп қарақшыны кешіруге дайын. Мен қатты соққы көрдім деп айта алмаймын. Пенде болған соң қателіктер болады ғой. Мен кешірдім. Ал осы күнге дейін, яғни тергеу амалдары жүрген бойы темір торда отыр. Осымен олар жазасын өтейді деп ойлаймын. Александр Балыкиннен басқалары сот әділдік орнататынына сенім білдіріп отыр, бірақ әлі де құқық қорғау ұйымдарының табалдырығын тоздырып, біраз уақыт тосуға тура келеді. Қорғаушының айтуынша, келесі сот отырысы жақын күндері жалғасады. Айман Сағатай, Олжас Ғаббас, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысын бір жарым жыл басқарған Бауыржан Әбдішевке қатысты екі бірдей қылмыстық іс қозғалды. Облыс әкімі лауазымынан осыдан үш ай бұрын босатылған экс-басшы күдікті ретінде уақытша ұстау изоляторына қамалды. Қарағанды өңірінің бұрынғы басшысы кеше өз үйінде ұсталыпты. Маусым айында қызметінен кеткен Бауыржан Әбдішев мемлекеттік жер телімдерін заңсыз бөлді деп айыпталуда. Қарағанды облысының бұрынғы әкіміне қызметтік өкілеттілігін асыра пайдаланды деген күдік тағылды. Бауыржан Әбдіш өзіне қатысты қозғалған қылмыстық іспен танысты. 132-ші бап бойынша күдікті ретінде тергеу изоляторына қамауға алынды. Елбасы қызметі екі жылға да жетпеген Бауыржан Әбдішевке көңілі толмағанын осыдан бір ай бұрын Қарағанды өңіріне жасаған іс сапарында айтқан еді. Облыста ірі жобалар іске аспақ түгелі кәсіпкерлік мүлдем құлдырап кеткен дейді. Экс-шенеунік кәсіпкерлерге қысым жасады деп баса айтқан Нұрсұлтан Назарбаев аймақтағы 59 компанияның тек екеуі ғана дамығанына да Әбдішевті кінәлаған. Из-за этого я снял душу акима области, чтобы знать. Как это вы можете сидеть здесь командовать, а безобразие творятся? Я создаю все условия для развития бизнеса, снимаем препоны, преференции даем, а вы здесь тормозите, вы против работаете. Кеншілер өңірін Әбдішев басқарған тұста облыстағы бірнеше елді мекендерді су басып, ондаған адам жарақаттанған болатын. Тіпті Көкпектідегі су тасқынынан 5 адам о дүниеге аттанып, тағы 50-ден асқан отбасы қара шаңырақтарынан айырылды. Бүгін қоғамдық көліктегі жолақының құнын 80 теңгеге шарықтатып, елді шырылдатқан Әбдішевтің жақсы істері көбінің есінде қалмапты. Он, конечно, что-то сделал. Ну, я не знаю конкретно. Енді бірақ қаланың көркеюіне көп көмектесті деп ойлаймын. Халықтың жағдайын жасауға. Бауыржан Әбдішевтің өңірдегі жұмысы кәсіпкерлердің де көңілінен шықпаған еді. Тіпті соңғы уақыттары бизнес өкілдері бұрынғы облыс әкіміне жер заңнамасының бұзылуына қатысты жиі шағымданатында болған. Үш ай бұрын басталған тексеріс нәтижесінде талай істің былығы ашылып, экс-шенеунік екі бірдей қылмыстық жауапкершілікке тартылып отыр. Мейрамгүл Салқынбаева, Олжас Ғаббасов, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Облысымызда Қазақстан Республикасының парламенті сенатының депутаттарын сайлау науқанына бірнеше күн қалды. Бірінші қазанда өтетін ауқымды шарада облысымыздан үш үміткер бақтарын сынамақ. Осыған орай облыстық сайлау комиссия мүшелері науқан мерзіміне дайын. Аймағымыздан бақтарын сынағалы отырған үміткерлер облыстағы бірнеш елді мекенді аралап, жергілікті сайлаушылармен жүздесіп шыққан болатын. Олар облыстық мәслихатта біліктілігімен танылған Сергей Ершов және Дмитрий Чернов, Николай Распопов. Облыстық сайлау комиссиясының төрағасы Ерқара Аймағамбетов жиын барысында сайлау науқанына жауапты мекемелердің басты міндеттерін айқындады. Біз екі апта бұрын сайлау науқаны өтетін жердің дайындығын тексердік. Энергетика коммуналдық шаруашылығы кеншілер мәдениет сарайында сайлау уақытында электрлі желілерінен ақау шықпауын қадағалау қажет. Ішкі істер департаменті қызметкерлері сақтық шараларын қатаң бақылап, мәслихат депутаттарының көлік орындары мен қауіпсіздігін назарға алады. Сайлау комиссиясы бекіткен нормативтер бойынша жұмыс жасайды. Үміткерлер осы уақытқа дейін үгіт-насихат жұмыстарын жан-жақты жүргізіп келген болатын. Тіпті халықаралық деңгейдегі алты бақылаушы жергілікті комиссия мүшелерімен бірлесе, сайлау мерзімінің өтуін жіті бақылауда ұстамақ. Үш үміткердің біреуін сенат депутаттығына лайық деп тану үшін 295 депутат шаһарымызға келмек. Олардың қаламыздағы жатын орны мен қауіпсіздігіне еш алаңдауға негіз жоқ, дейді Ішкі істер департаментінің мамандары. Сайлау науқанының қалай өтуі мен сақтық шараларын назарға алуды Ерқара Аймағамбетов пен осы уақытқа дейін талқыға салған болатынбыз. 30-шы қыркүйек күні 300-ге жуық депутаттар мен саяси партия мүшелері қаламызға келмек. Олардың қаламызға келуімен қатар аралықта біздің қызметкерлер барлық жағдайға сақадай сай дайын тұрмақ. Қонақтардың аялдайтын қонақ үйлерде тәртіп сақшыларының қарамағында болады. Үміткерлер осы уақытқа дейін мәслихат депутаттарына өз бағдарламаларын таныстырды. Тіпті аймағымыздағы шешімін күтіп тұрған мәселелерді де назардан тыс қалдырмаған болатын. Бұқара халықтың мұқтажын шешуде ерекше маңызы бар. Сенат депутаттығына кімнің жайғасатыны уақыттың еншісінде. Мақсат Бесенаев, Айдын Жақан, Асылхан Амантаев, бірінші қараған телеарнасы. Алда шағын жарнама, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюн, сауда белгілерімен. Торговая марка «Галвин» представляет эконом-серия «Профиль Галтек» 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Серке Қожамқұлов атындағы Жезқазған қазақ музыкалы драма театры гастрольдік сапармен Қарағанды қаласына келді. Сахна шымылдығын Әбіл Мансұр премьерасымен ашқан театр ұжымы қойылымда Абылай ханның 300 жылдық мерейтойына арналған екен. Пьесада қазақ хандығының билікке жеткенге дейінгі кезеңі сахналанды. Пьесада көрсетілгендей, жаугершілік заманда хан ұрпағын сақтау үшін Әбіл Мансұрдың анасы жауларынан қашып жүріп баласын жеткізсе, тағдыры талапайға түсіп, мың өліп, мың тірілген қазақ тарихында Абылай хан да ата жолымен бірден хан болмаған. Түйенің қомында аттың жалында ер жетіп, жалшы болып жүрген сабалақ жауға шауып бахадыр атанады. Ерлігі мен асқан саясаткерлігін ақырында досы түгілі дұшпанының өзі мойындайды. Әбіл Мансұр кезі әлі. Әбіл Мансұр кезінен бастап осы хандық дәрежеге дейін қалай көтерілді, қандай
сатылардан өтті. Осының барлығын біздің өзіміздің жергілікті авторлар, біреуі Ғазиз Ештанайып білесіздер, екінші авторы біздің өзіміздің актрисамыз Райхан Ыбыраева. Спектакльді қоюшы режиссер Жанат Хаджиев, шығарма авторлары пьесада отанға деген шынайы махаббаттың биік өресін көпшілікке Абылайдың рөлі арқылы көрсетуге тырысқан. Қойылымды көре отырып, Әбілмансұрдың батырлығы өз алдына туған елі мен жері үшін жанын беруге дайын, ерекше патриоттығын актердің шеберлігі арқылы айқын көз жеткізуге болады. Алайда саңқырлы қаһарманның бейнесін сомдау жас актерға оңайға түспеген сияқты. Абылайдың өмірінен ерлік, жерге деген махаббат, қазақты сүйу, елді сүйу, жерді сүйу, қасқаны қалғанша жерді қорғау деген сияқты. Абылайдың мен зерттегенде өзін ондай қазақты мен ондай бола алмайтын шығармын. Қанша тырысып баққанмен істейсің енді ол сахнада мысалы. Өмірде ондай адамдар кем деген. Абылайдың аты Абылай ғой. Серке Қожамқұлов театры 42-тің 23-26 аралығында Қарағандыда болып, қойылымдарын Станиславский орыс драма театрында қояды. Жезқазғандық өнерпаздар Әбілмансұрдан басқа да Сәкен Сейфуллиннің қилы тағдыры туралы және балаларға арналған ертегілік спектакльдерін Кеншілер қаласының талғампаз көрерменіне ұсынбақ. Жаңабек Наров, Қайрат Рашитов, Асылхан Амантаев, бірінші Қараған телеарнасы. Екінші келісім шарт 50% жеңілдік бұл тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің тұтынушыларға ұсынған акциясы. Бірінші қыркүйектен бастау алған игі шарада бүгінде 400-ге жуық клиент депозитке ақша салған көрінеді. Мемлекет тарапынан берілетін жылына 20% тағы да банк назарында. Қазақстанның тұрғын үй құрылыс жинақ банкі акциясы 42-тің 1-нен 15-ші қазанына дейін жалғасын таппақ. Депозит ашуға бірінші келісім шарты отбасы жасасқаннан кейін екінші келісім 50%-ға жеңілденеді деген акцияға күн санап қатысушылар саны артып отыр. Қала тұрғыны Рита Саттарова аталмыш банктің тұрақты клиенті. Отбасымен акцияға асыққан ол 1,5 жасар немересі Ислам Тахирдің ақшасы көп болатынына сенімді. Өйткені ол банк ұсынған 4 бағдарламаның өркенін таңдап депозитті ол үшін 5 жылға жалғастыратынын жеткізді. Акциялар бізге өте қажет. Біздің балаларымызды біз аналар ойламағанда кім ойлайды? Ертеңгі күн балаларымыздың ертеңгі күн болашағын қазірден бастап ойлап осындай депозит ашу өте мен үшін маңызды. Банк ғимаратында таңнан кешке дейін келушілерге қызмет жасаушы мамандардың алды ешқашан кеміген емес. Ал акция басталғалы тіпті баласын жетектеген ана саны көбейген. Мемлекеттік бағдарлама аясында осыдан 4 жыл бұрын 4%-мен үй алған қала тұрғыны Жанар Жұмабаева да енді балаларына депозит ашпақшы екен. Яғни оны 2008 жылы алғаннан кейін өзімнің үлкен балам 3 сыныпта оқитын қызыма депозит аштым. Яғни ол депозит бойынша өркен тариф бойынша бағдарламасымен аштық. Одан кейін міне биылғы бірінші қыркүйекте басталған акция бойынша міне екінші балам дүниеге келгеннен кейін екінші балама депозит аштым. Отбасылық сөмке тарифтік бағдарламасы негізі жанұя мүшелеріне арналған. Егер кімде кім тұрғын үй құрылыс жинақ банкімен келісімге отырып депозитке ақша жинақтаса, оның кез келген туысына депозит ашу 50%-ға бірден түседі. Бұл акцияны банк жылда ұйымдастыратын көрінеді. Былтыр осы арқылы 1,5 мың клиент жинаса, бүгінде 20 күнде 400-ге жуық тұтынушы банк сеніміне үміттенген екен. Акцияның мақсаты бұл, яғни отбасылық пакет жаңа тарифті бағдарламасын бізге адамдарға көрсету және іске қосу мақсаты болып табылады. Яғни біздің банкте әрбір азаматқа 20% мемлекеттік сыйақы түсіп отырады депозитіне. Яғни бір депозит отбасына бір ақ депозит болатын болса, 20% бір ақ адамға түседі. Ал бірнеше адам болатын болса, яғни мемлекеттік сыйақы әрбір отбасының мүшесіне 20%-ын ай сайын, жыл сайын түсіп отырады. Яғни мысалы, осы жылдың соңына дейін 31-ші желтоқсанға дейін депозитке 370 мың салатын болсаңыздар, үстіне 20% мемлекеттік сыйақы түсіп отырады. Жаңа тарифке асығушы әр азаматқа туыстығын дәлелдейтін куәлік пен төменгі комиссия мөлшеріндегі қаражат қана керек. Гүлназ Мирханқызы, Айдын Жахан, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аэрофит фитнес клубы өзінің 1 жылдық мерейтойын тойлап, клубта дайындалып спортпен айналысатын азаматтарға арнайы жеңілдіктерін ұсынды. Бұл күні мерекеге орай спорттық билерден фитнес-марафон ұйымдастырылып, қонақтарға көтеріңкі көңіл күй сыйланды. Толығырақ тілші бейнематериалында.
2013 жылдың 23 қыркүйегінде Аэрофит фитнес-клубы келемдеушілерге есігін ашып, жұмысын бастаған. Бір жылдың ішінде барлық шахар тұрғындары клубтың қызметімен танысып, спортпен айналысуға тартылды. Бұл жерде еуропалық кәсіпорындар жасаған Аэрофит жаттығу жабдықтары арнайы әкелінген. Сонымен қатар Аэрофиттің демалушыларына хауз, массаждық кабинет, джакузи және бассейн жұмыс істейді. Ну, наши инструкторы. Біздің инструктор жаттықтырушылар жайлы әңгіме бөлек. Олардың бәрі жас. Орташа жастар 30-ға дейін. Бұл жаттықтырушылардың әлі өсіп дайындалулары керек. Көптеген жарыстар мен спорттық фестивальдарға барып үлгерген жоқ. Аэрофит фитнес-клубының жаттықтырушылары әр жыл сайын оқу-жаттығу шараларына қатысып, шеберліктерін арттырады. Сонымен қатар жоғары дәрежедегі ресейлік мамандар келіп, арнайы тренингтер өткізеді. Бұл клубта 15 жаттықтырушы жұмыс істеп, дайындалушылардың артық салмақтарын түсірулеріне немесе бұлшық еттерін өсірулеріне зор үлестерін қосуда. Различные программы предусмотрены. Бізде аэробика сыныптарының 20 түрі жұмыс істейді. Осыған орай жаңадан алынған жабдықтар бар. Әрбір жаттықтырушы өз жұмысын біледі. Ешкім ренжіп, ұнамады деп кеткен жоқ. Бұл клубқа келіп дайындалушыларға жаттықтырушылардың біліктілігі мен қызмет көрсету барысы қатты ұнайды. Өз денсаулығын жақсартып, спортпен шығынданушыларға арнайы жаттығу залдары, спорттық билерге арналған залдар ашылды. Шолпан Омарова да Аэрофит клубын таңдап, қазіргі уақытта спортпен айналысуға белсене кіріскен. Мен осы клубқа жаңа жылдан бастап келіп жүрмін, бір 9 ай, 10 айдай болып қалды. Өте ұнайды. Үйге жақын, кешке қарай бос уақытын осы жерде өткізесіз. Жақсы-жақсы бағдарламалар бар. Мына үлкен әдемі тренажерный зал бар. Сонда осылай жаттығу жасаймыз. Өте жақсы, өзімізге ұнайды. Аэрофит фитнес-клубында келемдеушілерге барлық жағдай жасалынған. Бұл жерде тренажерлық жаттығулардан басқа спорттық билерден де сабақ беріледі. Мейрамгүл Салқынбаева, Талғат Қалиұлы, Айдын Жаққан, Асылхан Амантаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі келіп түскен ақпараттар рет осындай болды. Келесі жүздескенше сау болыңыздар.